14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Мағыналы есімдер. Бүлдіршіндер аналарға арнап сыйлық дайындайды. Той бастарға арналған сөмке тігеміз. Гүлдің жайқалып өсуі үшін сумен ауа қаншалықты қажет болса, баланың дұрыс жетілуі үшін ата-ананың қажеттігі одан да басым. Ананың қуанышы баланың бақытын көру. Ал бала үшін ананың қуануына себепші болу керемет бір сезім. Біздің кішкентай көрермендер, қазір аналарға арнап сыйлық жасаймыз. Экранға жақын отырыңыздар. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін біз аяулы да асыл аналарымызға арнап сыйлық жасайтын боламыз. Ардақтана, аяулана, қымбаттым. Төрт екіңді бөліп талай түн қаттың. Өміріме нәрім берді ақсытың, кең құшағың аясындай гүл бақтың. Сәлсәбей, бүгін біз аналарымызға арнап сыйлық жасайтын боламыз. Ол үшін бізге не керек екенін көрермендерімізге түсіндіріп өтейік. Желім. Карандаш. Глиттердағы жылтырақ. Сызғыш. Түрлі түсті безендіруге арналған скотчтар. Қайшы. А4 қағаздары. Кардон. Түрлі түсті фломастерлер. Жақ қағаздар. Жылтырақ қағаздар. Енді жасауды бастаймыз. Бізге ең алдымен А4 қағаздары керек болады. Біз оны екіге бүктейміз. Содан кейін сызғышты алып, қарындашпен жүргіземіз. 10-10 сантиметрден аламыз. Сәсәбей түсізіп ал. Енді бұны қайшымен қиямыз. Міне біз де кесіп болдық. Енді біз алған жаңағы 4 бұрышты бүктейміз. Үш бұрыш қолып бүктейміз. Енді бұны сізіп аламыз. Сәсәбел күтеті. Енді сізді беріп осыны саған салып берейін. Ана қия бер. Ал біз оғанға деген бұны ашып бояй берейік. Сен біз жасағандарымызды аша бер. Қиғандарымызды аша бер. Біз 8 күлтенің 6-ауын бояп, 2-ауын бояған жоқпыз. Осында тәсілмен тағы да 7-ау жасаймыз. Міне, біз барлығын осында тәсілмен бояп біттік. Енді бұларды ретімен қойып алайық. Міне, біз бағана айтқанымызда 2 күлтені боямаған болатымыз. Енді біз сол күлтелердің біреуін кесеміз. Осындай тәсілмен қалғандарында кесеміз. Міне, біз барлығын кесіп болдық. Енді желімді алып, барға жағамыз.
Тесепілмен жаға берейін, ал сен бұларды жабыстыр. Бір тәсілі. Міне, біз на жағына клей жақтық. Енді бұны байынан бір-біріне жабыстырамыз. Міне, біз оны бірінші оң жаққа, содан соң сол жаққа майыстырамыз. Міне, біздің гүлдерімізде дайын болды. Енді бұларды картонға жабыстырамыз. Картонды ең алғашында ортасынан бүгеміз. Одан кейін бұлардың барлығын бүгіп қоямыз гүлдердің. Енді біз бір гүлді аламыз, оны осылайынан қоямыз. Одан кейін оның мына екі шетіне, мына шеті мен мына шетіне жерім жағамыз. Сіз әтсі маған гүлдерді беріп тұр. Бұлайынан жабыстырамыз. Енді бір гүлді алып, осылайынан жабыстырамыз. Енді келесінде дәл жаңағы тәсілде мұна шетіне, мұна шетіне жағамыз. Және соңғы гүлді ортасына жабыстырамыз. Міне, біздің де гүліміз дайын болып қалды. Бұны кішкене қаттырақ ұстап тұруымыз керек. Сәрсебіл, сен бұны қаттырақ ұстап тұрамыз. Енді біз даярлаған, бағанағы біз даярлаған картонды алып, оның ортасын ашамыз. Сәрсебіл, үлті бере қой. Міне, бағанағы біздің гүліміздің ортасына, және де мына жақ ортасына жерімді жағамыз. Бір жағын жағып алып, ортасына жабыстырамыз. Ашетіне деп желімді жағамыз. Және де картонды бүктейміз. Және бұны ұстап тұрамыз. Міне, біз осындай жапырақ, жасыл түстен жапырақты қиып аламыз. Және де оның соңына жерімді жағамыз. Жерімді жағып болған соң оны гүлге жабыстырамыз. Сәрсебіл, жабыстыра бер. Енді болған кішкене жылтыр себеміз. Біз жылтыр қағазымызды алып, оны қиямыз. Және де оны екіге бүктеп, бетіне себеміз. Міне, біз оны сеуіп болдық. Енді оған біз жаңағы айтқан түрлі түсті безендерге арналған скотчтармен безендіреміз. Біз оған қызғылт түсті алып аламыз. Сәрсебіл ұстап тұр. Жиегін басып, оны жабыстырамыз. Және де қиямыз. Және де бұны қиып аламыз. Міне, біздің де гүліміз дайын болды. Достар, бұндай сыйлықты жасау барлығының да қолынан келеді. Сондықтан да осындай гүлді жасап, аналарыңызға сыйлыққа беріңіздер. Бұл гүл аналарыңыздың көңіл күйін көтереді. Аналарыңызды әрдайым қуантып жүріңіздер. Сау болыңыздар! Құрметті кішкентайлар, көріп отырғандарыңыздай, анамызға арналған сыйлығымыз дайын. Бұл сыйлықтың анаңыз үшін өзге сыйлықтардан ерекше, әрі қымбат болуы, оны өз қолыңызбен жасағаныңыз.
Көріп отырғандарыңыздай, аса қиын емес. Сіздерге де бұл сыйлықты жасауға кеңес береміз. Дара қазақ тілінде ерекше, өзгеше деген мағынаны білдіреді. Яғни, бала басқадан ерекше, ақылды дана болсын деген тілекпен қойылатын есім. Аңсаған, сағынған, зарыққан деген мағынаны білдіреді. Бұл есімді көбіне ұзақ уақыт бала күтіп жүрген отбасындағы сәбиге қояды. Баян қазақ тілінде тұрақты, табанды дегенді білдіреді. Көне түркі, моңғол тілдеріне ортақ мықты, зор, бай деген мағынадағы сөз. Ал араб тілінен баян айқын, ашық, түсінік, анықтама дегенді білдіреді. Тамыр таныстың бірін қалдырмай шақыратын тойымызда дастарханнан бастап ұсақ түйекке дейін мән беріп, әрбір нәрсені үлкен талғаммен таңдағанды жақсы көреміз ғой. Солай емес пе? Ендеше қазір той бастарға арналған сөмкенің бір түрін тігуді көрсетеміз. Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер. Біз бүгін той бастарға арналған сөмкенің бір түрін тігуді көрсетеміз. Ол үшін бізге фетр матасы қажет. Өлшемін 33-40 см етіп аламыз. Бұл сөмкені әлі үшін түрлі пішіндегі оюларды алуға болады. Біз дайын тұрған өздігінен жабысатын оюды алып, үтіктің көмегімен жабыстырып шығамыз. Оюларды жабыстырып алды, енді екі бөлікті бір-біріне қосып, тігіп шығамыз. Матаны беттестіріп қойып алып, тігін машинасымен жүргізіп шығамыз. Енді екінші бөлігін қосамыз. Енді екі жағындағы бөлшектерді біріктіреміз. Сонымен соңғы бөлігін біріктіріп шығу қалды. Мінекей бітірдік. Сөмкемізді тігіп болдық, енді ұстағыш бауын жасасақ дайын болады. Алдымен матаға ойық жасайтын жерді белгілеп шығамыз. Белгіленген жерден ойық жасаймыз. Ойық жасап алдық, енді мынандай сақиналарды арнайы құрылғының көмегімен орнатып шығамыз. Сақиналарды орнатып алдық, енді бауларын орнатып шығамыз. Міне, сөмкеміз дайын. Мінекей, сөмкеміз де дайын болды. Бір қарағанда қолмен тігу мүмкін емес сияқты көрінгенмен, аса күрделі емес екенін көрдіңіздер. Өз қолдарыңызбен тігіп көрулеріңізге болады. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Сіздерге аз да болса пайдалы кеңестер бере алдық деген ойдамыз. Келесі бағдарламада жүздескенше.